Қазақстанның халық қаһарманы Қасым Қайсеновты Украинаның танымал суретшісі Наталья Макарчян бенеледі. Батырдың портреті суретшінің Киевте ұйымдастырылған жеке көрмесіне қойылып, көрермендердің зор ықыласына бөленді. Онда қазақтың сал дәстүрінен сыр шертетін өзге де суреттер қойылды. Аида Қыдырбай сөз алады. Бүркіт ұшыру, домбыра мен сұлу қыз, қазақ батырлары, қыз қуу ер тарғын. Енді міне суретші Наталья Макарчянның жеке қоржынына Қазақстанның халық қаһарманы, атаңызға айналған батыр ұлы Қасым Қайсеновтың суреті қосылды. Қазақ қана емес, Украина тарихынан да орын алатын. Даңқты батырды бейнелеу оңай болған жоқ, дейді суретші. Дегенмен көп ізденістің арқасында қолға алған сәтті аяқталыпты. Шығармашыл тұлға өз жұмыстарында майлы бояуды көп қолданған. Людей, которые пережили войну, у них какой-то... Соғыстың зардабын көрген адамдардың көзінде мұң мен шер тұнып тұрады. Оны бейнелеу оңай емес әрине. Батырдың жас кезіндегі суреттері жоқтың қасы. Сондықтан көп ізденуге тура келді. Қартайғанда емес жас әрі қуатты кезіндегі суретін салғым келді. Украина суретшісі Наталья Макарчян батыр тұлға және қазақтың бай табиғаты мен салт дәстүрінен бөлек бас қаланың айшықты ғимараттарында бейнелепті. Ол Қазақстанға қатысты сурет салуды әрі қарай жалғастырамын деп жоспарлайды. Это история. Мы видели... Бұл тарих. Біз бүгін автордың жұмыс арқылы Қазақстанның өткен тарих мен бүгінгі болмысын тани алдық. Қазақстанның сәулетінен сыр шерткен суреттерді тамашаладық. Автордың еңбегі арқылы қазақ мәдениетінің сұлулығына тәнті болдық. Суретшінің Киевте ұйымдастырылған жеке көрмесі Қазақстан мен Украина бірге деп аталады. Қос халықтың тарихы ортақ. Сондықтан бұл көрме екелдің арасындағы сыйластықты және мәдени байланысын арттыра түседі, дейді суретші Наталья Макарчян. Аида Қыдырбай, Александр Кашарный, Хабар 24, Украинадан.